татулықты ту еткен елді мекен Қызылжар ауданындағы Бәйтерек ауылының тұрғындары алғыс айту күнін кең көлемде атап өтті. Шарада аудандық өнер майталмандары концерттік бағдарлама ұйымдастырып, жергілікті жұртшылық әр ұлттың тағамдарынан дәм татты. Бүгін Бәйтерек ауылының орталық көшесі 1 наурыз алғыс айту күніне орай ерекше кейіпкенген, қаз қатар тізілген ақшаңқай күйзелер, қазақтың ұлттық киімдерін киген жергілікті тұрғындар мейрамның шырайын аша түсті. Бірлік пен татулықты ту еткен ересектер емен жарқын әңгіме құрса, балалар жағы тоғызқұмалақ ойнаудан шеберліктерін көрсетті. 1 март мерекесімен құттықтаймын, сіздерге зор бақыт тілеймін. Осындай мерекелер көп бола берсін. Біз қазір балалар мен тоғызқұмалақ асық ойнап отырмыз. Жаным хан ақсақал мен Калогажи Қызылжар ауданының Бәйтерек ауылына 6 ұл қызы мен Моңғолияның Баян-Өлгей өлкесінен 2010 жылы қоныс аударған. Қазыналы қарттарымыз бүгінде елді мекеннің тыныс-тіршілігіне белсенді араласып жүрген жандар. Ауыл тұрғыны қандастарының қонақжайлығы мен бауырмалдығына шексіз алғысын білдірді. Шама шарқымызша еңбек етіп, Қазақстанның гүлденуіне, көркеюіне өз үлесімізді қосып жатырмыз. Бала-шағаларымыз осында өз кәсіптері бойынша, өз мамандары бойынша еңбектеніп жатыр. Енді жалпы халқымызға осындай ынтымақтық, береке, бірлік, осындай жақсылық арғай дамып көркеюіне тілектестік білдіреміз енді. Алғыс айту күніне арнаған шара облыстық тамыр мәдени ағарту орталығы қоғамдық бірлестігінің ұйытқы болуымен ұйымдастырылыпты. Бәйтеректе жиналған халық әр жерден келген, Қытайдан, Моңғолиядан, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан, Россиядан бүгін бәрі жиналып, жақсы демалып, қуанып жатыр. Ауқымды мерекеде ауыл тұрғындары мен қонақтары әр ұлттың тағамдарынан дәм татып, үйлеріне көтеріңгі көңіл-күймен тарқасты. Бақыт Садуақасов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.